Күннің басты тақырыбына қайта оралсақ, бүгін қазақстандықтар ауыл әкімдерін сайлап жатыр. Дәл қазір Атырау облысындағы саяси науқан барысы туралы аймақтық комиссия мүшелері тікелей эфирде айтып беруге дайын. Брифингті назарларыңызға ұсынамыз. Внимание, внимание. Hayırlı gün, kürmetli körmendir. Atırau oblısının öngörlük kommunikasiyalar kızmet alanından online baspasöz maslahatın bastayız. Biyılgı jazdın bastı sayasi oqiğası yerimizde tuğuş ret, aul akımderin saylau bolup otur. Özlerimizge mälim, bugün yerimizdin tüpkür-tüpküründe aul azamattar men azamatçaların özleri turup jatkan mekeninin layıqtı akımın saylaudı bastap ketti. Bul saylaudın Kazakstan tarihindagı orny erekşe, öykeni el prezidenti Kasım Jomart Kemelulu Tokayev öz joldauında halkın birlikte degen senimin және де әкімнің халық алдында есеп беруін күшейту мақсатында осы бір айтулы шараның өтуін жіті бақылап ерекше назарға алған еді. Ендеше бүгінгі тақырыппен таныс болыңыздар. Ауыл әкімдерін сайлау кезіндегі тұрғындардың белсенділігі, қауіпсіздігі мен санитар талаптарды сақтау тақырыбында өтетін болады. Бүгінгі біздің спикерлер Айманақын Азамат Мақсотұлы, Атырау облыстық аумақтық сайлау комиссиясының төрағасы. Және де Оразғалиев Қадыржан Мақсотұлы, Атырау облысы санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары. Амангелді Берік Амангелдіұлы, Атырау облысы бойынша полиция департаменті басшысының орынбасары. Ендеше сөз кезегі Атырау облыстық аумақтық сайлау комиссиясының төрағасы Айманақын Азамат Мақсотұлына беріледі. Сөз кезегі өзіңізде. Стоп, біз қайтамыздан шығып, біз ешіге шыққан жоқпыз. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Атырау облысы өңірлік коммуникациялар қызмет алаңынан онлайн баспасөз мәслихатын бастаймыз. Биылғы жаздың басты саяси оқиғасы елімізде тұңғыш рет ауыл әкімдерін сайлау болып отыр. Өздеріңізге мәлім, бүгін еліміздің түпкір-түпкірінде ауыл азаматтары мен азаматшалары өздері тұрып жатқан мекеннің лайықты әкімін сайлауды бастап кетті. Бұл сайлаудың Қазақстан тарихындағы орны ерекше, өйткені ел президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев өз жолдауында халықтың билікке деген сенімін және де әкімнің халық алдында есеп беруін күшейту мақсатында осы бір айтулы шараның өтеуін жіті бақылап ерекше назарға алған еді. Бүгінгі баспасөз мәслихатының тақырыбы ауыл әкімдерін сайлау кезіндегі тұрғындардың белсенділігі, қауіпсіздігі мен санитарлық талаптардың сақталуы. Ендеше біздің спикерлермен таныс болыңыздар. Айманақын Азамат Мақсотұлы, Атырау облыстық аумақтық сайлау комиссиясының төрағасы. Және де Оразғалиев Қадыржан Мақсотұлы, Атырау облысы санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары. Амангелді Берік Амангелдіұлы, Атырау облысы бойынша полиция департаменті бастығының орынбасары. Біздің алаңымызға қош келдіңіздер. Ендеше сөз кезегі Атырау облысы аумақтық сайлау комиссиясының төрағасы Айманқұм Азамат Мақсотұлына беріледі. Сөз кезегі өзіңізде. Құрметті баспасөз ақпарат құралдарының өкілдері, облыс тұрғындары, назарларыңызға ауылдық округ әкімдерінің сайлауына сағат 10:00-дегі сайлаушылардың дауыс беруге келуі туралы ақпарат ұсынылады. Сайлау комиссияларының ұсынылған деректеріне сәйкес 2021 жылғы 25 шілдедегі сағат 10:00-дегі жағдай бойынша сайлау бюллетендері тізімге енгізілген сайлаушылардың жалпы санының 19.16% алды. Олардың ішінде Атырау қаласында 15.11%, Жылой ауданында 21.15%, Индер ауданында 22.14%, Индер ауданында 24.16%, Құрманғазы ауданында 20.13%, Қызылқоға ауданында 25.12%, Махамбет ауданында 20.14%. Естеріңізге сала кетейік, дауыс беру 18 ауылдық округтерде 36 сайлау учаскелерінде жүргізілуде. Сайлаушылар тізімдеріне 44305 сайлаушы енгізілген. Сайлаушылардың сайлау учаскелеріне келу туралы ақпараттар облыстық аумақтық сайлау комиссиясының интернет беттерінде, яғни atrao.gov.kz сайтында әрбір 2 сағат сайын шығарылып отыр. Тыңдағандарыңызға рахмет. Көп рахмет, құрметті көрермендер. Бүгінгі таңда облысымыз қызыл аймақта болғаннан кейін сайлау кезінде карантиндік талаптар қатаң түрде сақталады. Оны бақылап жатқан арнайы мамандар бар. Ендеше сөз кезегі Атырау облысы санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары Оразғали Қадыржан Мақсотұлына беріледі. Сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Бүгінгі сайлау
Қазақстан Республикасы бас мемлекеттік санитариялық дәрігер орынбасарының 21 жылғы 25 маусымда нөмірі 29 аудандық маңызы бар қалалардың, ауылдардың, кенттердің және ауылдық округтердің әкімдерінің сайлау ұйымдастыру және өткізу кезінде COVID-19 коронавирустық инфекциясының таралуын алдын алу жөніндегі шаралар туралы қаулысының бекітілген алгоритм бойынша өтіп жатыр. Алгоритмде көрсетілген сайлау комиссияларының мүшелері сенім білдірген адамдар, бақылаушылар коронавирус инфекцияға қарсы вакцинациямен қамтылу тиісті. Сайлау комиссияларының мүшелері сайлау учаскесіне вакцинация паспорты болған жағдайда жіберіледі. Егер де медициналық қарсы көрсетілімдер болса, тапсырған күннен бастап 3 тәуліктен аспайтын уақыт өткен ПТР әдісімен COVID-19-ға тесттің теріс нәтижесі болған жағдайда жіберіледі. Сайлау процесінің барлық қатысушылары бір рет қолданылатын медициналық немесе қорғаныш маскаларын тағу режимін сақтауға тиісті. Бұл ретте бір рет қолданылатын қорғаныш маскаларын ауыстыру кемінде әрбір 3 сағат сайын жүргізіледі. Қолды дезинфекциялау үшін антисептикалық құралдар, температураны өлшеуге арналған жанаспайтын термометрлер пайдалану керек. Температураны өлшеу үшін медицина қызметкерлерінің немесе еріктілердің кезекшілігі ұйымдастырылады. Үй-жайда дезинфекциялау шаралары ерекше назар аудару қажет. Адамдар арасында бір-бірімен кемінде 1.5-2 метр әлеуметтік қашықтықты сақтау және әлеуметтік қашықтықты ескере отырып жиһаз бен техникалық жабдықтар орналастыру. Қол алысуды немесе тікелей басқа түрлерін болдырмау қажет. Сайлау учаскесінің кіреберісінде КВИ профилактикасы бойынша ақпараттық стендтар орналастырылды. Сайлау учаскесіне КВИ белгілері бар адамдар немесе оқшаулы режимі белгіленген дене температурасы жоғары адамдар 37 градустан жоғары болмауы тиісті ескерту болу керек. Сайлау алдындағы іс-шараларды өткізу кезінде санитариялық, эпидемиологиялық қауіпсіздікті және азаматтардың денсаулығын қорғауды қамтамасыз ету үшін жауапкершілік іс-шараларды ұйымдастырушыларға жүктелгенін қаперіңізге беремін. Көп рахмет, құрметті көрермендер. Ел президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев ауыл әкімдерінің сайлау мәселелері жөніндегі арнайы кеңес кезінде әкімдер биліктің әрбір елді мекендегі тікелей өкілі. Жұрт олардың қызметіне қарап бүкіл мемлекеттік басқару жүйесінің тиімділігін бағалайды. Сондықтан тиімді мемлекет және әділетті қоғам талаптарына сай болу үшін сайлауды дұрыс ұйымдастыру өте маңызды деп атап өткен болатын. Ендеше бүгін ел болып, жұрт болып ауыл әкімдерінің сайлау өтіп жатыр. Ендеше құрметті көрермен, осы сайлау кезінде қауіпсіздік шаралары басты орында. Ендеше сөз кезегі Амангелді Берік Амангелдіұлы Атырау облысы бойынша полиция департаменті басшысының орынбасарына беріледі. Сөз кезегі өзіңізде. Саламатсыздар ма, құрметті бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері. Полиция департаментінің барлық жеке құрамы күшейтілген тәртіпте қызмет атқаруда. Бүгінгі күні облыс бойынша қоғамдық тәртіпті сақтау және азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөніндегі іс-шараларға шамамен 800-ге жуық полиция қызметкерлері жұмылдырылды. Түрлі құқық бұзушылықтарға, оның ішінде сайлау өткізу орындарда жедел ден қою үшін қосымша жедел тергеу топтары құрылды. Олардың құрамына прокуратура қызметкерлері де кіреді. Бюллетендер әкелінгенге дейін барлық сайлау учаскелері қауіпсіздік тұрғысынан тексерілді. Полиция бюллетендерді сайлау орындарына жеткізу кезінде елесіп жүруді қамтамасыз етті. Сайлау туралы заңның 39 бабына сәйкес полиция қызметкерлерінің сайлауды өткізу процесіне араласуға, сондай ақ дауыс беруге арналған үй жайларда болуға құқығы жоқ екенін атап өту қажет. Бұл ретте олар сайлау учаскелеріндегі қоғамдық тәртіпті бұзудың жолын кесуді комиссия төрағасы шақырған жағдайда ғана жүзеге асырады. Жалпы қазіргі уақытта облыста және сайлау учаскелерінде жағдай тұрақты, қоғамдық тәртіпті бұзу фактілері орын алған жоқ. Рахмет.
Көп рахмет, құрметті көрермендер, тағы да естеріңізге салайын кейін, қазіргі тікелей эфир барысы Атырау облысы әкімдігінің Facebook-тағы ресми парақшасында көрсетіліп жатыр. Егер де сайлауға қатысты сұрақтарыңыз болса, сол жердегі коммент бөлімінде өздеріңіздің сұрақтарыңызды қалдырсаңыздар болады. Біз тікелей эфир барысында ол сұрақтарды спикерлерге қойып, міндетті түрде талқылайтын боламыз. Қазір бізге енді құрметті көрермендерімізден келіп түскен сұрақтар бар. Арман есімді көрермендерден сұрақ келіп түсті. Соны оқып беруге рұқсат етіңіздер. Қазірден бізге сұрақ жолдапты. Сайлау учаскесіндегі дауыс беру процесін байқау қалай жүргізілуде? Арыз шағымдар болған жоқ па? Байқау жалпы байқаушылар учаске ашылғаннан бастап, яғни таңғы сағат 6-дан бастап, дауыс беру басталғаннан бастап, жергілікті уақыт 7-ден бастап тіркелді. Қазіргі уақытта алдын ала алынған жедел ақпараттарға сәйкес сайлау учаскелерінен 125 байқаушы тіркелген. Оның ішінде 34-ті сенім білдірген адамдар, яғни кандидаттардың сенім білдірген өкілдері. 27-сі саяси партиялардың байқаушылары, 43-і қоғамдық бірлестіктер мен коммерциялық емес ұйымдардың байқаушылары және 21-і баспасөз ақпарат құралдарының өкілдері. Жалпы естеріңізге сала кетейік, бұл байқаушыларды тіркеу кешкі сағат 8-ге дейін жүргізіледі. Келесі сұрақ бойынша қазіргі уақытқа дейін сайлау комиссияларына сайлауды ұйымдастыру бойынша, өткізу бойынша арыз шағымдар тіркелген жоқ. Көп рахмет. Құрметті көрермендер, сіздер жаңа ғана Атырау облысындағы саяси науқан туралы брифингті көрдіңіздер. Жалғастырайық.